Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Дәріс сабағымыздың тақырыбы термодинамикалық тепе-теңдік жүйелердегі тасымалдау құбылыстары. Сабақ жоспары, тасымалдау құбылысының жалпы сипаттамасы, жыл өткізгіштік құбылысы, диффузия құбылысы, ішкі үйкеліс құбылысы, тасымалдау коэффициенттерінің өзара байланысы және вакуум туралы ұғым. Тасымалдау құбылысының жалпы сипаттамасын қарастырайық. Термодинамикалық тепе-теңдік жүйелерде тасымалдау құбылыстары деп аталатын ерекше қайтымсыз құбылыстар өтеді. Соның нәтижесінде энергияның, массаның, импульстың кеңістіктік тасымалданулары жүзеге асады. Тасымалдау құбылыстарына жылу өткізгіштік құбылысы, диффузия және ішкі үйкеліс құбылыстары жатады. Тасымалдау құбылыстарын қарастыруды оңайлату үшін координата осін тасымалдау бағытымен бағытталатында етіп таңдап алып, бір өлшемді жағдаймен шектелеміз. Х осіне перпендикуляр бірлік аудан арқылы өтетін энергия ағынын, реттелген қозғалыстағы бөлшектердің импульсінің ағынын және масса ағынын қарастырамыз. Идеал газ молекулаларының жылулық қозғалысының орташа жылдамдығын В арқылы орташа еркін жүру жолын L және тығыздығын ρ-ға теңдеп есептейміз. Жылу өткізгіштік құбылысы. Егер газдың бір аймағында молекулалардың орташа кинетикалық энергиясы екінші аймағына қарағанда көп болса, онда уақыт өтуіне байланысты молекулалардың үздіксіз бір-бірімен соқтығысуы салдарынан олардың орташа кинетикалық энергияларының теңесу процесі жүреді. Яғни олардың температуралары теңеседі. Макроскопиялық тұрғыдан қарағанда жылу өткізгіштік құбылысы жылу мөлшерінің жылырақ қабаттан суығырақ қабатқа ауысуы болып табылады. Жылу түрінде энергияның тасымалдануы Фурье заңына бағынады. Ол мына түрде өрнектеледі. Ж-Е тең минус лямбда ДТ бөлінген ДХ. Мұндағы Ж-Е жылу ағынының тығыздығы, яғни уақыт бірлігі ішінде Х осіне перпендикуляр бірлік аудан арқылы жылу түрінде тасымалданатын энергиямен анықталатын шама. Лямбда жылу өткізгіштік коэффициенті, ДТ бөлінген ДХ температура градиенті деп аталады. Минус таңбасы мұндағы жылу алмасу кезінде энергия температураның кему жағына қарай бағытталатындығын көрсетеді. Жылу өткізгіштік коэффициенті. Жылу өткізгіштік коэффициенті температура градиенті бірге тең болғанда, сан жағынан жылу ағынының тығыздығына тең. Ол газдың тегіне тәуелді болады. Жылу өткізгіштік коэффициенті ватт бөлінген метр көбейтілген кельвинмен өлшенеді. Газдың молекула кинетикалық теориясына сәйкес, бұл коэффициент лямбда 1 бөлінген 3, СВ көбейтілген ρ көбейтілген В көбейтілген Л-ға тең болады. Мұндағы СВ дегеніміз газдың тұрақты көлемдегі меншікті жылу сиымдылығы. Ол 1 кг газды 1 кельвин температураға дейін қыздыруға қажетті жылу мөлшерімен анықталады. В мұндағы молекулалардың жылулық қозғалысының орташа жылдамдығы, L Л еркін жүру жолының орташа ұзындығы, ал ро газдың тығыздығы. Диффузия құбылысын қарастырайық. Екі жанысқан газдың, сұйықтың, қатты дененің бөлшектері өздігінен бір-біріне өтіп, араласып кететін құбылысты диффузия деп атайды. Молекула кинетикалық теорияның дамуы кезінде диффузия мәселесі туралы қарама-қайшылықтар пайда болды. Молекулалар орасан зор жылдамдықтармен қозғалатындықтан диффузия өте жылдам өтуі керек еді. Алайда егер бөлмеде иісі бар ыдысты ашсақ, онда иіс жайлап тарайды. Мұнда ешқандай қарама-қайшылық жоқ. Себебі атмосфералық қысымда молекулалардың еркін жүру жолының ұзындығы аз болады және басқа молекулалармен соқтығысып бір орында тұрғандай болады. Химиялық біртекті газ үшін диффузия құбылысы Фик заңына бағынады. GM тең минус D, DRO бөлінген DX. Мұндағы GM деп отырғанымыз масса ағынының тығыздығы, яғни X осіне перпендикуляр бірлік аудан арқылы бірлік уақыт ішінде тасымалданатын зат массасымен анықталатын шама. Ал D диффузия коэффициенті, DRO DX.
Бұл тығыздық градиенті деп аталады. Мұндағы минус таңбасы масса алмасу кезінде масса тығыздықтың кему жағына қарай бағытталатындығын көрсетеді. Газдың молекула кинетикалық теориясына сәйкес диффузия коэффициенті келесідей өрнекпен өрнектеледі. D тең 1 бөлінген 3, V көбейтілген L-ға. Ішкі үйкеліс тұтқырлық коэффициентін қарастырайық. Молекулардың бейберекет жылулық қозғалысы салдарынан әртүрлі жылдамдықтармен қозғалатын газ қабаттарының арасында молекула алмасуы өтеді. Ішкі үйкеліс құбылысы. Молекулардың бейберекет жылулық қозғалысы салдарынан әртүрлі жылдамдықтармен қозғалатын газ қабаттарының арасында молекула алмасу жүреді. Соның нәтижесінде жылдам қозғалатын қабаттың импульсі кеміп, ал жай қозғалатын қабаттың импульсі артады. Яғни бір қабаттан екінші қабатқа импульстің тасымалдануы өтеді. Бұл тез қозғалатын қабаттың кідіріп, ал жай қозғалатын қабаттың үдей қозғалуына алып келеді. Газдың немесе сұйықтың қабаттарының арасындағы ішкі үйкеліс күші Ньютон заңына бағынады. F тең это dv бөлінген dx көбейтілген sh. Мұндағы это динамикалық тұтқырлық, ал dv бөлінген dx газ қабаттарының қозғалыс бағытына перпендикуляр, X осы бағытында жылдамдықтың өзгеруін көрсететін жылдамдық градиенті деп аталады. Ал S, F күші әсер ететін аудан. Қабаттан қабатқа өткен молекулалар соқтығысуға ұшырайды. Нәтижесінде олар өздерінің артық импульстарын басқа молекулаларға береді, немесе басқа молекулалардың есебінен өзінің импульсін арттырады. Соңында тезірек қозғалатын қабаттың импульсі азайып, ал баяу қозғалатын қабаттың импульсі артады. Қабаттар арасындағы ішкі үйкеліс күшінің табиғатын қысқаша осылай түсіндіруге болады. Енді ішкі үйкеліс коэффициентін қарастырайық. Қабаттардың өзара әрекеттесуін Ньютонның екінші заңына сәйкес бір қабаттан екінші қабатқа бірлік уақыт ішінде әсер етуші күшке модулі бойынша тең импульстің берілу процесі ретінде қарастыруға болады. Онда алдында қарастырған Ньютон формуласы мына түрде жазылады. GP тең минус это dv бөлінген dx. Мұндағы GP импульс ағынының тығыздығы, яғни x осының оң бағытында оған перпендикуляр аудан арқылы бірлік уақыт ішінде өтетін толық импульспен анықталатын шама. Мұндағы минус таңбасы импульстің жылдамдықтың кему жағына қарай бағытталатындығын көрсетеді. Динамикалық тұтқырлық жылдамдық градиенті бірге тең болғанда импульс ағынының тығыздығына сан жағынан тең болады. Газдардың молекула кинетикалық теориясына сәйкес динамикалық тұтқырлық коэффициенті келесідей өрнекпен анықталады. Это тең 1 бөлінген 3 ро в көбейтілген л. Мұндағы ро газ тығыздығы, в молекулалардың орташа жылдамдығы, ал л молекулалардың еркін жүру жолының орташа ұзындығы. Тасымалдау коэффициенттерінің өзара байланысы. Тасымалдау құбылыстарын сипаттайтын математикалық өрнектерді салыстырғанда олардың заңдылықтары ұқсас екендігі шығады. Жылу өткізгішті, диффузия және ішкі үйкеліс құбылыстарының математикалық өрнектерінің сыртқы ұқсастығы молекулалардың араласу процесіндегі олардың бейберекет қозғалысы мен бір-бірімен соқтығысуының молекулалық механизмнің негізінде жатқандығын білдіреді. Қарастырылған Фурье, Фик және Ньютон заңдары лямбда, д және это коэффициенттерінің молекула кинетикалық мағынасын ашпайды. Тасымалдау коэффициенттерінің өрнектері молекула кинетикалық теорияның негізінде қорытылады. Тасымалдау коэффициенттерінің қорытылуы күрделі болғандықтан олар қорытылусыз беріледі. Лямбда және д это формулалары тасымалдау коэффициенттерін және молекулалардың жылулық қозғалысын сипаттайды. Бұл формулалардағы жылу өткізгіштік, диффузия және тұтқырлық коэффициенті арасындағы қарапайым тәуелділіктер мына түрде жазылады. Это тең ро көбейтілген d, ал лямбда бөлінген n, это с көбейтілген св бірге тең. Бұл формулаларды қолданып, тәжірибеден анықталған бір шама бойынша екіншісін табуға болады. Вакуум туралы ұғым. Вакуум латынша қуыс немесе бостық деп аударылады. Яғни кеңістіктің еш зат тегісіз күйін физикалық вакуум деп атайды.
газдық қысымның атмосфералық қысымнан әлдеқайда аз болу күйін техникалық вакуум деп атайды. Вакуум ұғымы әдетте тұйық не газы сорылған ыдыстағы газдарға байланысты айтылады. Ал кейде бұл ұғым бос кеңістіктегі, мысалы, ғарыштағы газдарға да қолданылады. Газды қысым нөлге тең, таза вакуум – бұл физикалық модель. Табиғатта ондай вакуум кездеспейді. Тіпті кездескеннің өзінде кванттық физиканың тұжырымдауынша еш кеңістік бос бола алмайды. Кванттық өріс теориясындағы анықталмаушылық принципіне сәйкес физикалық вакуумда нөлдік толқындар болады. Әрқашан виртуалды бөлшектер пайда болып және жоғалып отырады. Егер ыдыстан газды сорып алсақ, онда қысымның төмендеуінен молекулардың бір-бірімен соқтығысуы кемейді. Бұл олардың еркін жүру жолының ұзындығының артуына алып келеді. Жеткілікті дәрежеде газдарды аса жоғары сиреткенде молекулалар бір-бірімен соқтығыспайды дерліктей. Сондықтан молекулардың ыдыс қабырғаларымен соқтығысуы маңызды рөл атқарады. Вакуумның дәрежесі қалдық газдардың шамасын өлшей отырып анықталады. Вакуумның физикалық сипаттамасын қарастырайық. Вакуумның физикалық сипаттамасы газ молекулаларының еркін жүру жолының орташа ұзындығы және нақты процеске немесе құралға тән өлшемінің ара қатынасы арқылы анықталады. Вакуум деп еркін жүру жолының орташа ұзындығы газ тұратын ыдыстың сипаттамалық сызықтық өлшемдеріне жуық, немесе онан үлкен болатын газ күйін айтады. Д және Л қатынастарына қарай вакуумның келесі түрлерін анықтайды. Яғни, еркін жүру жолының ұзындығы құралдың өлшемдерінен анағұрлым кіші болған жағдайда төменгі вакуум бақыланады, ал тең немесе үлкен кіші болған, ал тең немесе кіші болған жағдайда орташа вакуум, үлкен болған жағдайда жоғары вакуум, ал аса жоғары болған кезде аса жоғары вакуум бақыланады. Жоғары вакуум күйіндегі газ аса жоғары сиретілген газ деп аталады. Тиімді немесе лездік вакуум, тиімді қысым жағдайында туындайтын вакуум, бұл сұйықтықпен толтырылған кеңістіктің тыныштықтағы кез келген бір нүктесіндегі сұйықтық шамасының атмосфералық қысымынан кем болады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.